Сәлеметсіз бе балалар? Бүгін біз сіздермен үш бұрыштардың түрлерін өту үшін, толық түсіну үшін бұрыштар тақырыбын қайталап алуымыз керек. Міне сіздердің алдарыңызда бұрыштар тұр. Бұл біздің өткен материал. Сонда да біз бір қайталап алайық. Ең бірінші бұрыштардың түрлерін біз тік бұрышты барлығымыз білеміз. Тік бұрышты анықтау үшін біз мынадай үш бұрышты сызғышты қолдануға болады. Немесе дәптеріміздің тор көзі ол бізде тік бұрыш. Ол 90 градусқа тең, бірақ оны біз келесі сабақта өтеміз. Енді тік бұрышты біз есімізге түсіріп алдық. Екінші бұрышымыз сүйір бұрыш. Біз сүйір бұрышты тік бұрышпен салыстырамыз. Қараңыздар, сүйір бұрыш тік бұрыштан кіші болады. Енді ережесі қандай? Тік бұрыштан кіші бұрышты сүйір бұрыш дейміз. Доғал бұрыш, мына бұрышқа қараңыздар балалар. Ол тік бұрыштан үлкен бе, кіші ме? Әрине үлкен. Демек, ереже шығарамыз. Тік бұрыштан үлкен бұрышты доғал бұрыш дейміз. Міне оның сызбасы. Енді бізде жазыңқы бұрышта болады екен балалар. Ол бізде міне жазыңқы бұрыш, яғни толық ашылған бұрыш деп айтуға болады. Енді келесі оқулықтарыңыздағы келесі беттегі мына тапсырмаға қараңыздар. Бүгін біз сіздермен үш бұрыштың түрлерін танысамыз. Үш бұрыштың түрлері бұрыштың түрлеріне өте байланысты. Міне қараңыздар, жаңағы қайталаған тақырыбымыз келді. Тік бұрышты үш бұрыш. Міне оның бұрышы тік көріп тұрсыздар ма? Және мына үш бұрышта да бұрышы тік. Сондықтан мына екі үш бұрыш тік бұрышты деп аталады. Доғал бұрышты үш бұрыш. Қараңыздар, мынау пішін, геометриялық фигура, геометриялық пішін үш бұрыш, бірақ ол доғал бұрышты. Неге? Өйткені міне жердегі бұрышына қарасаңыздар, ол доғал, тік емес. Міне тік бұлай болады. Ал мынау доғал тік бұрыштан үлкен. Міне мына үш бұрыш және мына үш бұрыш доғал бұрышты үш бұрыштар екен. Үшінші түрі сүйір бұрышты үш бұрыш. Неге сүйір бұрышты? Және бұрыштарына қараймыз балалар. Міне мына бұрышқа қараңыздар. Ол тік бұрыш деп айта аламыз ба? Әрине жоқ, өйткені ол тік бұрыштан кіші. Сондықтан біз сүйір бұрыш дейміз. Барлық бұрыштарына қараңыздар. Сүйір бұрышты. Екінші үш бұрышқа қараңыздар. Мұнда да сүйір бұрыш. Мұнда да сүйір бұрышты. Мына үшеуі де сүйір бұрыш. Енді кестенің жоғары жағына қараңыздар. Мына сөздер бізге таныс емес, жаңа ұғымдар. Сондықтан мән беріп қараймыз. Тең бүйірлі үш бұрыш. Үш бұрыштың түрлері біз мұнан түсініп алдық. Енді мына жердегі түрлеріне қараңыздар. Тең бүйірлі үш бұрыш. Оны қалай түсінуге болады? Егер үш бұрыштың екі қабырғасы тең болса, яғни біз сызғышты алып, мына жерін өлшейміз, айтайық. Мынау да бізде 2 сантиметр, мынау да 2 сантиметр болса, бұндай үш бұрышты біз тең бүйірлі дейміз. Міне екінші бұрышқа қараңыздар. Мұның да екі бір-біріне жанасып жатқан қабырғалары тең, сондықтан бұл тең бүйірлі. Міне мына жерде де ол сүйір бұрышты, бірақ сонымен бірге тең бүйірлі. Өйткені екі қабырғасы, бір-біріне жанасып жатқан екі қабырғасы тең. Айталық, мынау да 3 сантиметр, мынау да 3 сантиметр. Бұл үшеуі тең бүйірлі үш бұрыш. Енді тең қабырғалы деп қандай үш бұрышты айтамыз? Тең қабырғалы үш бұрыш деп. Егер мынау біздің үш бұрышымыз берілген болса, оның барлық қабырғасы тең болады екен. Яғни үш қабырғасы да бірдей болса, біз ондай үш бұрышты тең қабырғалы үш бұрыш дейді екенбіз. Айталық, мынауда 4 сантиметр, мына қабырғасы да 4 сантиметр, мына қабырғасы да 4 сантиметр болса, бұндай үш бұрыштарды тең қабырғалы дейміз. Келесі, қабырғалары әртүрлі үш бұрыштар да болады екен балалар. Міне мына үш бұрышқа қараңыздар. Мына қабырғасы ең кішкентай, солай ма? Ал мына қабырғасы ұзындау. Мына қабырғасы орташа. Үшеуі үш түрлі.
Сондықтан бұның аты қабырғалары әртүрлі. Мына үшбұрышқа да қараңыздар. Қабырғалары әртүрлі. Мына үшінші үшбұрышқа да қарап отырсаңыздар, қабырғалары әртүрлі. Айталық, мұнау 2 сантиметр, мұнау 2,5 сантиметр, ал мына қабырғасы 3 сантиметр болып келеді. Мұндай үшбұрышты біз қабырғалары әртүрлі үшбұрыш дейміз. Осы ережені мұқият көріп, егер түсініксіз болса, видеоны қайта көруге болады сіздерге. Берілген тапсырмаларды орындаймыз.